Мерекеге орай Орал қаласында жаңа дене шынықтыру сауықтыру кешені ашылды. 1200 шаршы метрлік жаңа ғимаратта аэробика залы, жабық жүзу бассейні, заманауи фитнес залы, тренажерлермен жабдықталған зал орналасқан. Сондай-ақ орталық балаларды жан-жақты дамыту бағытында би залы, балаларға арналған ойын залы және спа процедуралар кабинетімен фит-бар, шағын кофейнемен қамтылған. Орталықтың ашылу салтанатына Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов, Орал қаласы әкімінің орынбасары Мирболат Сағынғалиұлы, Зашаған кенті әкімінің орынбасары Асылжан Хайрулин және Орал қаласының дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшысы Армат Исанов қатысты. Дене шынықтыру сауықтыру кешенінде жүзу бассейні, балалар ойыны және би алаңдары, фитнес залдары орналасқан. Ғимараттың аумағы 1200 шаршы метр. Бұл фитнес-центрде үлкен тренажерный залдар бар. Бірінші, ол тренажерный залдар, жаңадан ашылған жаңа тренажерлар, например, велотренажер дегенде, Орал қаласында жоқ, еш жерде жоқ, бірінші ашпатыр. Сонымен қатар бассейніміз бар, бассейніміз 12,6, тереңдігі 2 метр, ол 12 сапалы. Облыс әкімінің орынбасары жаңа нысанның ашылу салтанатында сөз сөйлеп, жиналған жамағатты рәміздер күнімен құттықтады. Қазір деген әртүрлі мейрамханалар ашып жатыр, кәсіпкерлер басқасын ашып жатыр, бірақ мынандай спорттық ғимарат осындай нысан салып жатқан азаматтар аз десек болады. Сондықтан мынау атқарып жатқан жұмыстарыңызға тағы да жолдарыңыз ашық болсын дейміз. Отбасыңызбен бірге салауатты өмір салтына бет бұрып, спортпен шұғылданғыңыз келсе, бұл кешенде барлық жағдай жасалған. Жаздың жайдарлы күндерін жаныңызға пайдалы іске арнап, көтеріңкі көңіл-күйде өткізіңіз. Қаламқас Бисенғалиқызы, Нұрлан Қонашев, Асылбек Апекенов, ТДК 42 телеарнасы.